Бірнеше сағаттан кейін 2010 жыл табалдырықта аттағалы отыр. Шығыс күнтізбесі бойынша жаңа жыл доңыз жылы болып белгіленген. Ал астролог мамандар соның ішінде отандық жұлдыздар үшін қандай болатынына болжам қойыпты. Сонымен атақ пен ақшаға кенелетіндер мен жұлдызды сөнетіндер кімдер? Толығырақ келесі бейнематериалда. Ит жылы қазақстандықтар үшін берекелді, мерекелді болды. Десекте, әй қап дейтін сәттермен қатар дүйім жұрттың қабырғасын қайыстырар оқиғасы да есте қалды. Санаулы уақыттан кейін 2018 жыл тарих қойнауына еніп, доңыз жылы табалдырықты аттайды. Осыған орай еліміздегі білікті жұлдызнамашыдан 2019 жылға арналған болжамдарын сұраған едік. У меня вообще хорошие новости, приятно. Жалпы бұл жылы жағымды жаңалықтар көп. Доңыз жылында айтарлықтай ауыз түйіс болмайды. Десе де мұны ескеріп, жайбасарлыққа салынуға негіз жоқ. Кім білек сыбана еңбек етеді, соның жұлдызы жанады. Әсіресе көп ақшаға кенелемін деушілердің жолдары әрдайым айқара ашық. Өткен жылдың символы ит секілді доңыз да салмақты. Демек, 2019 жыл бейбіт әрі бір қалыпты өтеді деуге негіз бар. Астролог доңыз жылында келіспеушілікпен ұрыс-керіс аз болатын болжап отыр. Бұдан бөлек келер жылы жұлдыз жорамалдың қай белгісі сәттіліктің шуағында шомылатынын да айтты. Самый-самый успешный знак, я думаю. Бұл ит жылы туғандар. 2019 жыл солардың жылы десек те болады. Әсіресе ел алдында жүрген шығармашылық ит белгілеріндегі, мәселен, әнші, блогер, әртістер, сондай-ақ жарнама маркетингпен айналысатындардың жұлдыздары биік болады. Сондықтан оларға қол қусырып отырудың қажеті жоқ. Сондай-ақ астролог доңыз жылында мына жұлдыз белгілеріне керісінше сақтық танытқан жөн десет. Әсіресе қаражат мәселесінде. Тигры, овцы. Жалпы арыстан, мешін, қой жылындағы жандар қайсысы болмасын тәуекел етуден аулақ болған жөн. Олардың өміріндегі сағы суға кететін жайттар айтарлықтай көп болады деген болжам бар. Ал шоу-бизнес саласына келсек, қазір өнер иелері шығармашылықтан алшақтап кәсіпке ден қоюда. Сондықтан 2019 жыл өнер әлемінде атойлаған жаңалықтар көп болмайды деп қалды. Астрологтың мәлімдеуінше, нағыз шығармашылық жандардың дәурені 2024 жылы бірақ жанады. Бұл отандық эстрададан бөлек әлемдік шоу-бизнесте де дәл солай болмақ. Текущая, которая 20 летка, қазір шоу-бизнестің керемет гүлденіп жатқан дәуірі деуге келмес. Яғни барлығы ақша мен кәсіптің соңында жүр. Ал 2024 жылы нағыз шығармашылық революцияның кезеңі басталады. Тіпті әлем бойынша бірінші орынға шоу-бизнес саласы шықпақ. Сәйкесінше одан ақша, табыс та көп болмақ. Егер де ұлыңыз, қызыңыз танымал болуды көздесе, қой демеңіз. Сарапшылардың пікірінше, 2019 жылға арналған жұлдыз жорамал физикалық және эмоционалдық деңгейде жақындық, алаңсыздық жыл болады деп өде етеді. Астрологтардың айтуынша, доңыз жылы қайсарлық пен жігерлік танытатындарды қолдайды. Айгерім Бәшімова, Сержан Мелдіханов, Хедлайнер.